оңтүстік облыстардың жарықсыз қалуына цифрлық майнинг өндірісінің қатысы жоқ. Кико компаниясы осылай деп мәліметті. Бірақ сол дата орталықтарға жоспарлы энергия тасымалын қысқартпақ. Бұл қуатты үзіліссіз тұтынуға мүмкіндік береді. Ал апат Өзбекстанның Сырдария су электр станциясында болған. Қысқа тұйықталу салдарынан 6 энергия блогы сөніп 1500 мегаватт жоғалды. Ол Қазақстан мен Қырғызстанның ішінара тоқтан ажыратылуына соқтырды. Себебі үш ел бірыңғай энергия жүйесіне кіреді. Содан елдің солтүстік шығыс оңтүстік электр транзитіне шамадан артық жүк түскен. Бірақ Алматы, Жамбыл, Қызылорда және Түркістан өңірлері тас қараңғыда қалмас үшін ортақ желіні оқшаулауға тура келіпті. Нәтижесінде аталған облыстарда 1500 мегаватт электр қуат сақталды. Дегенмен тоқтан арагідік үзілгенімен көп ұзамай қайта қосылды. Бұл аралықта Өзбекстан мен Қырғызстанның электр станциялары мен тұтынушылары тұтас жарықсыз қалған. Апатты жою жұмыстары Қырғызстанда тәулікке созылса, Өзбекстанда одан көп уақыт кетті.